Ассалаумалейкум достар, QJ Live студиялық бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Эльдар Аманбаев. Ендеше біз QJ Лига туралы айтатын боламыз. Менің жанымда біздің телеарнаның QJ Лиганың комментаторлары жас болса да өте тәжірибелі эксперт атанған жігіттер Бағдаулет Ерғали және де Ернұр Дүйсенғазы. Жігіттер, қош келдіңдер. Қош көрдік, қош көрдік. Ассалаумалейкум, армысыздар, құрметті жанкүйерлер, құрметті көрермендер. Енді QJ Лига жайлы айтатын жаңалық өте көп, аса күтудемін. Ернұр, енді сен бір айдай уақыт біздің студияда болған жоқсың, QJ Лиганы жүргізген жоқсың. Оған себеп сенің жоғарғы оқу орнын тәмамдауың, қызыл дипломға бітірдім, құтты болсын. Және де енді кішігірім блогерді атанып үлгеріпсің, Семейге барып бір керемет бір влог түсірген екенсің. QJ Лиганы сағындың ба? Енді тура бір ай болып негізі студиялық бағдарламада шықпағалы, ойындарды жүргізбегелі. Енді осы бір айдың ішінде жалпы өзім жеке шаруаларым бітті. Енді асыға міне сағынып бүгін келдім. Және бір айдың ішінде өте көп жаңалық болыпты. Қазір солардың барлығын енді жіктеп айтатын боламын. QJ Лига тоқтамады ғой. Және басты жаңалық ол әрине All Star шоу матч болады. Өте керемет жолдастық ойын. 20 шілде Алматы қаласында Хан Тәңірі стадионында QJ Лиганың ең үздік футболшылары сербиялық Црвена Звездамен жолдастық кездесу өткізеді. Жігіттер, жалпы бұл ойынға, шоу матчқа көзқарастарың қандай? Енді QJ Лиганы былтырғы маусымда Супербол жобасымен ойнады ғой, Астана аренада. Ол матчта 6-1 есебі ме, 6-0 есебі тіркелген секілді болды. Ұмытып қалдым. 6-1 болды. Енді ол матчта көрдік қой, былтырғы маусымдағы мықтыларды бір құрамға жинақтады QJ Лиганың ойыншыларын, және сол құрамда ойнаған балалар қазір біздің ХПЛ-да ойнап жатыр деген секілді. Енді биылда дәл сондай QJ Лиганың басымдығымен өтсе екен деген іштей тілек бар, бірақ енді біз Црвена Звезданы сол Супербол жобасы секілді бір жоба ретінде көрмей, оларды енді тарихы бар сербиялық клуб қой, қанша айтқанмен де Еврокубоктарда ойнап жүрген мықты тәжірибелі клубтардың енді осындай академиялармен кездесіп жатыр. Енді менің ойымша осындай матчтарды QJ Лиганың құрамасына жиі өткізу керек секілді. Енді білмеймін, енді бұл ойында тең ойын болса мен қуанар едім негізінде. Өйткені Црвена Звезданың қанша айтқанмен шетелдік ойыны, шетелдік өзінің бір стилі бар ойындарының. Сол себепті бұл матчта енді әрине жанкүйерлік кетеміз, бірақ тең ойын болса қуанар едім. Бағдаулет, сен ойын Црвена Звезда, Ернұр айтпақшы, өте жақсы тарихы бар клубтардың бірі, Европада ойнап жүреді, Еврокубоктарда ойнап жүреді, бірақ деңгеймен біздің жігіттерде осылай емес қой. Жалпы осыны да студияда айттық қой, жалпы біздің елімізде академиялардың еуропалық стильге енді келе жатқан, енді солай жақсы академия болып келе жатқан айтып жатырмыз. Енді жалпы Црвена Звездадан бөлек әлеуметтік желіде негізі Реал Мадрид, Атлетико Мадрид сынды командалардың академиясымен кездеседі дегенде қауесет тараған болады. Енді мен өз басым Реал Мадридтің жанкүйері ретінде күткен болатынмын, солармен ойнаса қызық болатын сияқты көрінген. Бірақ дегенмен Црвена Звездада бір әлсіз команда емес, біздің енді салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, біздің еліміздегі футбол академиясымен қарағанда олардан алатымыз көп сияқты, сондықтан өте қызықты ойын болады. Бұнда енді матчтардың ең басты бір артықшылығы футболшылар үшін бұл енді өзінің бірге жас бірқатар бас жігіттермен футбол ойнау ғой. Өйткені кейбір енді басқа спорт түрлерін қарасақ, баскетбол, волейбол болсын, осындай бір ойындар жетіспейді Қазақстанның жастарына шыңдау үшін өз шеберлігін. Ал QJ Лига бұл жерде енді және айтып тұрып қой, Реал, Атлетико Мадрид ол клубтармен де кездесе жатармыз. Мысалға Қайрат былтырғы маусым жеңімпазы сол чемпиондар лигасына жолдама алды ғой, жасөспірімдер арасында. Сол жерде мүмкін осы клубтармен кезігеді, және жақын арада енді QJ Лига Red Bullмен де келісімшартта отырды ғой. Сол Red Bull командаларымен де ойнап қалуымыз мүмкін келесі жылдан бастап. Жоқ, жалпы Red Bull, Зальцбург және Лейпциг командаларымен ойнаудан бөлек, жаңа ол жерде айтып жатыр, жұмысшылар бар ғой. Солармен бапкер, жаңағы медиа жағынан немесе тағы да сондай қарым-қатынастар болады, барып тәжірибе алмасады деп айтып жатыр. Ол жағынан енді жалпы QJ Лиганың биылғы қадамы былтырғыдан қарағанда бірнеше есе қадам жасаған сияқты алға қарай. Қазірден бастап сол енді 20 шілдеге QJ Лига ұжымы дайындалып отыр. Өйткені Алматыда өте керемет шоу болады, және ол жерде мысалға хедлайнер кім десеңіз, қазақстандық біздің танымал әнші
райым. Сондықтан қала қонақтары, құрметті алматылықтар, қала қонақтары 20 шілде күні сағат 16:00-де сіздерді Әл-Фараби көшесі 71-ші үй, дроп 20-ші мекенжайында күтеміз, өйткені сол жерде Хан Тәңірі стадионында керемет матч орын алады. Барасыздар ма, жігіттер? Бағдәулет айтады, еркесін хан келсе ғана барамын. Бағдәулет, жалпы енді бұйырғанына байланысты көреміз. Ол кездерде жұмыстар бар дегенде Астанада. Сол жұмыстарды реттей алсам, онда барып көріп қайтуға болады. Енді жалпы мені осы жерде қызықтыратыны, былтырғы жылы өзің жаңа Ернұр айтып өткен суперболмен ойын өтті ғой. Сол кезде осы QG лиганың Астана аренада болды ғой. QG лиганың құрамасында негізі былтырғы жылы Қайрат үздік болды. Бірақ Қайраттың ойыншыларынан бірнешеуі ғана болды да, қалғаны әр командадан шақырды. Енді сендердің ойларыңша, биылғы маусымда да солай болады деп жатыр, осы Цервена Звездаға қарсы ойында. Қайрат бүкіл позицияда Қайраттың үздік ойыншылары емес, әр командадан әр позицияға кемі 3 ойын 4 ойыншыдан алынады деп жатыр. Мен сол дұрыс қой, өйткені әйтпесе онда Қайрат пен Цервена Звезда ойната алмай ма деймін да, негізі QG лиганың енді басты мақсаты да сол шығар, әр клубтың әрбір лидерлерін командаға жинайды да, құрама болып намысын қорғап береді. Енді қанша 12 команда бар ма бізде? Негізі 12 командадан 3-4 адамнан жиналса, 2 құрам, енді 11 адам, енді білесіздер ғой, жолдас кездесулерде қалай бірінші таймда 11 адам ойнайды, екінші таймда 11 адамды басқа бір 11 адам алмастырады. Енді бұл жерде ойынның басында қалай болады екен? Енді жолдас кездесу, бірақ енді жастарды білесіздер ғой, ешкім жеңілгісі келмейді. Сондықтан бұл жерде керемет футбол болады. Сол себепті енді Қайраттан 3-4 ойыншыны алған дұрыс қой, енді әрбір клубтан, өйткені бұл тек қана жаңағы турнирлік кестеде фаворит болып тұрған Шахтер, Ордабасы, Қайрат, Жас Қыран секілді командалар емес, төменгі топта тұрған Қайсар футболшылары үшін өте керемет мүмкіндік. Мүмкін осы ойыннан кейін сол Қайсар футболшылары келіп керемет ойнап кетеді QG лигада, және командасын соңғы орын алып шығады. Жалпысында керемет ойнайды негізі. Енді Қайраттың жолы болмауда. Ендеше құрметті эксперттер, сол енді QG лиганың ойындарына келейік, өйткені бізде 8-ші тур болды, тарихи тур, ең көп соғылған тур болып тіркелді. Енді QG лиганың тарихы да аса көп емес қой, 1,5 жылдай болып қалды. Сол енді 1,5 жылдың ішінде осы 2-ші маусымның 8-ші турында өте керемет голдар соғылды, өте көп голдар соғылды, және сол ойындарды біз қазір күнтізбеге қарайық. Шахтер Тобыл есептерінің нәтижесі, Қайрат өз алаңында Атырауды 8-0 есебімен ұтты, Ордабасы сол күні 7-0 есебімен Қайсарды ұтты. Бағдәулет, сенің командан Каспий Ақсуды 3-1 есебімен ұтса, ең қызықты матчтар және бірінші күн болды ғой, сенбі күні Астана өз үйінде Жас Қыранмен 3-3 ойнады. Бұл біз матчты тікелей эфирде жүріп көрсеттік, Бағдәулет өзін жүргізді, және Тараз өз алаңында Ақтөбені 4-3 есебімен ұтты. Жалпы, Ернұр, сенің ойынша ең керемет өткен ойын қайсы болды? Менің ойымша, қызық өткен ойын. Астана Жас Қыран матчы қызық болған секілді. Бұл ойында негізі Астана бірінші тайм шатаспасам 2 гол соғып алды, Бағдәулет. Жалпы 4 гол соғылды. 4 гол соғылды, бірақ Астана 2-0 алдыға шығып тұрды. Одан кейін Жас Қыран командасын қонақтағы ойындарда бір өздерінің бір жолдары бар да, қонақтағы ойындарда өздері шабуылшылары көрінбей жатады да. Бірінші таймда болмасын, екінші таймда болмасын, әлсіз ойнайды. Бұндай матчтарды Атырауда да көрдім. Атырауда мен тағы бір ойын жүргізгем, Атырау мен Жас Қыран матчы арасында. Сол кезде Атырау командасы жеңіп кеткен болатын Жас Қыранда. Яғни Жас Қыран бұл сырт алаңдағы ойындарда өзінің бір деңгейін көрсете алмайтын команда. Былтырғыдай емес, былтыр сыртта да болсын, үйде де болсын, тіпті Қайратқа да қауқарын көрсетіп жүрген команда биылғы маусымда бір анау айтарлықтай керемет ойнап жүрген жоқ. Бағдәулет, сен ойынша бұл ойында кім жеңіске жақын болды? Астана ма әлде Жас Қыран ба? Негізі Астана жақын болды. Тіпті бірінші таймда 2-2 болып жатқан кезде Астана командасында оң қапталда ойнайтын шабуылшының есімін ұмытып қалып отырмын. Сода керемет мүмкіндік болды, қақпашымен бірге бір шыққан. Және сондай сәттерді голға айналдырмады. Жалпы енді Жас Қыранның осы бір Астанамен ойынын егер жеке талқылап қарайтын болсақ, Жас Қыранның лидер ойыншылары шабуылдағы келген жоқ бұл ойынға. Неге екенін білмеймін. Мүмкін бапкер, жаңағы Лакеев дегендер ма? Виктор Лакеев сынды, сосын қателеспесем Адахаев қой деймін. Алан Адахаевтар, сол ойыншылар болған жоқ сол ойында, және соған байланысты Астананың осы бір ойында өзінің билеп төстеуіне өз үйінде мүмкіндік болған сияқты, және жеңісті жұлып алғысы келген. Бірақ енді соңғы минуттарда Жас Қыран толық құраммен қорғанысқа жатып алып, Астана шабуылдап, бірақ дегенмен есепте алға шыға алмады. Енді 3-3 керемет. Жалпы бұл турдағы тек қана бірақ тең есеп болды ғой. Негізі байқайсыңдар ма, QG лигада тең есептер өте аз тіркеледі тұр сайын. Неге деп ойлайсың, Ернұр? Менің ойымша фавориттер көп, сол себепті шығар.
Әйтпесе ортан қол командалар болса, білмеймін енді қандай есеп болатын. Енді осы турда тағы бір айта кететін бір ойын қызықты өткен Тараз бен Ақтөбе деп айтсақ болатын шығар. 4-3, 7 гол. 4-3 есебі 7 гол көрдік. Енді былайша айтқан кезде Тараз тең есепті жалпы ұстауға да болар еді негізінде. Ақтөбеге де. Ақтөбеге де. Бірақ енді ойындағы сол бір оң қапталдағы шабуылшылар бар, Орынбасар, Нұрдәулет деген. Сол жігіттердің жеке шеберлігі ойын тағдырын шешіп кетті десем болатын шығар. Өйткені қаптал бойы қарап отырсаңыздар, ойын бойы голдардың барлығы Ақтөбеге Тараздың шабуылшылар оң қаптал арқылы келіп соқты да. 3-1 голды оң қаптал арқылы соқты. Ол жақта ойнайтын Нұрдәулет Орынбасар деген жігіт бар. Ол жігіт енді сол матчтың үздік MVP. Жалпы Ақтөбеге не болған биыл? Өйткені команда соңғы орындарда, былтыр команда алғы шепте фавориттер қатарында болған. Не өзгерді бір жылда? Неге биыл Ақтөбе өте нашар ойын көрсетуде Бағдәулет? Енді мен осыған дейін де айтып болдым, бағдарламада да айттым. Ақтөбе былтырда да негіз әдемі ойын көрсеткен жоқ. Тек қана мінездің арқасында жүрді, және сол мінездің арқасында өте тартысты ойын өткізіп, 3-ші орынды иемденген болатын. Биылғы маусымда енді бір мінезбен ешқайда бармайсың, командалар жинақталған. Былтырғы маусыммен салыстырғанда әлдеқайда дамып кеткен көптеген команда. Оған себеп Жасқыранның да биылғы маусымда ұпай ала алмай жүргені, оған себеп Ақтөбенің осылай жеңіліп жүргені, оған себеп. Енді былтырғы жылы академиясы бір қадам алда тұрған былтырғы жылы футбол командалары биылғы маусымда қалған командалар жетіп алған. Және соның нәтижесінде осындай енді Ақтөбе Жасқыран командалар өздері көрсете алмай жүріп биылғы маусым. Рамазан Бағдат, Ернұр, сол 8-0 есеп тіркелді ғой Атырауға қарсы 38-ші турда, 30 минуттың ішінде хет-трик салып тастаған. Сөйтіп тағдыр турдың 8-0 есебімен Қайрат тұтты. Не істейді Қайратқа, қалай кім қарсы төтеп бере алады Қайратқа? Қайратқа енді өйткені осыны алдыңғы студияда біз әңгімелестік қой, және Қайратпен Астана кездескен кезде, ойбай Астана принципе алды ойын, Астана жақсы көрсетеді, есепті білесің, онда бір болып қалды. Шахтермен ғана ұпай бөлісті биыл команда. Алматылықтар қайтадан чемпион болуға бір табан жақын ғой. Негізі Қайрат командасы енді түсінікті ғой, академия балалары жылда енді әр жас санат бойынша Қайрат алып жатыр ғой чемпиондықты. Енді 5 жылда сол қайталанса таң қалатын ештеңесі жоқ секілді, жай ғана құттықтап қана отыра беретін шығармыз. Әйтпесе Шахтерді алайық. Шахтер былтырғы маусымда негізі олар да үздік үштікке кіргісі келген команда. Қазір енді 2-ші орында тұр, бірақ маусымның біз әлі бел ортасына да жеткен жоқпыз әлі. Енді маусым бел ортасы қалай болады? Ойыншыларда жалпы өзгерістер болады. Жаңағы All-Star матчқа барып келгеннен кейін ойыншылардың бір өзіндік бір ойлар қалыптасады деген секілді. Одан кейін Ақтөбеңе де, Ақсуыңа да, Қайсарыңа да ертең былайша айтқан не подарок дейді ғой. Бұл командаларда бұл екінші айналымда бір жандан сала беретін командалар. Сол себепті Шахтерді биылғы маусымда Қайраттан бір оздырып, бір осы команда чемпион болады деп әзірге айту қиын. Мен сол себепті де Қайрат енді биылғы маусымда тағы чемпион болатын секілді деген бір іште енді түйсік бар енді. Тағы бір команда бізді өте қатты таңғалдыруда, ол әрине Шымкенттік Ордабасы. Осы турда да шымкенттіктер Қайсарды 7-0 есебімен тасалқан етіп өтті. Алдыңғы турдың үздік ойыншысы Бағдәулет сенің аттасың Нұралы тағы да гол салды 12-ші минутта. Сөйтіп бірінші таймның өзінде шымкенттіктер 3-0 есебімен алға шығып, ойын тағдырын шешіп тастады. Ордабасы туралы өз ойын. Енді жаңа өзің бір сұрақ қойдың ғой, неге биылғы жалпы QG лигада тең есеп аз болады деп. Осы орайда командалар жас қой енді, 18 жасқа дейін, 17 жасқа дейінгі балалар психологиялық тұрғыдан дайын емес. Жеңіске айналдыруға, ойынның бағытын бұруға әлі дайын емес. Егер 2-3 гол жіберіп алатын болса, бірінші тайм және бірінші тайм солай аяқталатын болса, онда екінші таймда мүлдем психологиялық тұрғыдан сынып қалады көп. Сындыра бастайды десейші. Сындыра бастайды, ойнамайды. Осыған байланысты мен ойлаймын 3-0-ден кейін Қайсар мүлдем ойынды тастаған сияқты, ұмытып кеткен сияқты. Кейбір командаларда мінез бар енді, бірақ дегенмен көп командада емес, 12 команданың ішінде бір 3-4-інде ондай мінез болса, қалғандарында ондай мінез жоқ. Енді Қайратқа келетін болсақ, Қайратқа қарсы кім ойнайды дейтіндей, қызықты ойын кім көрсетеді дейтін болса, осы Ордабасын айтуға болады. Қайсарды 7-0 жеңген. Одан бөлек Жасқыранды айтамыз. Жасқыран алматылық дерби әрдайым қызықты болады. Әрдайым қызықты шоуға толы ойын болады. Сондықтан Жасқыранды айтуға болады. Одан бөлек осы Шахтерді айтуға болады. Төтеп берді деп жатыр Ордабасы. 5-ші турда Қайрат пен Ордабасы кездескен. Есеп білесің бе неше болған? Мен жаңа айтып отырмын ғой, егер бір команда жіберіп алатын болса, ондай болса көп гол жібере салады.
жоқ, Бақдәулет эксперт емес па, бәрі айтса мүмкін, о, Қайрат болды, чемпион, ешкім қарсы болмайды деген секілді. Бақдәулет керісінше сондай бір командаларды іздейді ғой. Жоқ, жалпы енді көрсеңіздер, Ордабасы, Астана. жалпы Ордабасы мен Қайраттың ойын көрмегеннен кейін айтады да, бұл жігіт көрген жоқ қой ойынды. Демалып келмейді, блок тұр жерде. Бірақ ойын ғой сол. Жоқ, енді жалпы ойынды алып қарайтын болсақ, мен есепке қарамаймын негізі. Мен Қайсардың да осыған дейін айтып жүрмін ғой. Ойын жүйесіне, ойынның бағытына, ойынды қалай жүргізеді ойыншылар. Бір мысалы, QG лигада егер шынымен сарапшы ретінде қарайтын болсаң, көзқараспен, жай ғана жанкүйер емес. Ондай кезде сен көресің, Қайсардың ойынның жүріп тұрған басқа командаларға қарағанда, бірақ гол сала алмай жатқан көресің. Ойын жүріп тұрса, Қайраттың ойынын көрсең, төменгі тұрмайды ғой, төменгі қазір 12 команда 12-ші орында тұр, қазір Қайсар. Ойын жүрсе неге шықпайды олар? Неге 11-ші орынға шықпайды? Неге 10-ші орынға көтермейді? Ойын жоқ қой оларда. Ойын жоқ болғаннан кейін тұр ғой олар. Міне. Ойын бар болса неге? Жоқ, есепке емес, жалпы енді есептен де алып қарауға болады, ұпай сан керек, бәрібір де команданың алдыға ұпай үшін жарысады ғой енді барлығы. Қазір енді Қайсар Каспиймен ойнайды ғой, келесі 9-шы турда. Егер сол турда мысалға бәстесесің ба? Қайсар жеңіске жетсе, Бақдәулет, сен Ернұрдан бірнеке талап етіп. Мен Қайсарды жақтап бұл жерде таласып жатқан жоқ. Менің бұл жерде Ернұрдың Ордабасы 7-0 жеңілді ғой деп күлгеніне түсінбей жатырмын да. Ернұр өйткені ойынды қарамайды да мүлдем. Өзінің жүргізген ойындарын қарайды, мүмкін басқа ойындарды қарамайды. Мысалы, Шахтер мен Қайраттың ойынын алып қарайтын болсақ, 2-ші турда кездескен 1-1 есебі тіркелген. Сол кезде мысалы Шахтер осы QG лигадағы ең мықты қорғанысты көрсетті Қайратқа қарсы. Жасқыран мен Қайраттың ойынын алып қарайтын болсақ, Жасқыран мен Қайраттың ойында көп бөлігі, шабуылдың көп бөлігі жалпы XG дейміз ғой футболда. Сол бойынша негізі Жасқыранда көп болды. Бірақ мүмкіндіктен сала алмай қалды сол бір сәттерде. Бірақ жеңіліп қалды. Бір гол айырмасымен жеңіліп қалды. Енді осындай ойындарды алып қарайтын болсақ, Қайрат мықты ой деп айта салу әрине ол оңай есепке қарап. Бірақ егер ойынды сараптап қарайтын болсақ, онда жағдай түбегейлі басқа көрініс көруге болады деп айтып. Жаңа Бақдәулет енді Қайсар қай орыннан көргің келеді негізі сенің енді өзің. Қайсар жалпы сен ойынша қай жерде? 12-ші орында деп. 12-ші орында. 11-12-ші орында. Жоқ, енді бұл жігіттерге қазір ең маңызды орын емес қой. Иә, әрине түсінікті. Еліміздің ең үздік академиясы Қайрат, ол 1-ші орында, олардың мақсаттары 1-ші орында. Ал жаңағы Тобыл, Қайсар, басқа да командалар бар ғой, олардың ең басты мақсаты сол жігіттерді дайындау және үлкен футболға алып келу. Каспий Ақсу ойынында 3-1 есебі тіркелді және сол ойында осы турдың ең үздік голы да соғылған екен. Сол голды қазір құрметті көрермендер біз бір тамашалап, тағы да естеріңізге салып өтейік. 3-1 есебімен Каспий жеңіске жетті және міне ойынның 58-ші минутында Мұхаммед Қуаныштың соғылған голы. Керемет Айдоба, бұл жерде енді қақпашы қателесті ме, әлде керемет Қуаныш сол аяқпен допты бағыттай білген жігіттер өз ойларын. Келісесіңдер ме? Өте әдемі гол. Мұхаммед Қуаныш бұл команданың негізгі ойыншысы. Әрбір ойында негізгі құрамда жүретін футболшы. Енді Каспийдің шатаспасам осы чемпионат басталғалы бері 6-7 ойын жүргізіп тастадым. Мына жерде қарасаңыз енді күнде бір кедергісін келтірген сияқты қақпашыға қараңызшы. Қақырайып тұрып түсіп тұр және доп тастау бір қиындық әкелген секілді. Содан кейін міне осындай тамаша әдемі гол орын алды. Әдемі ме Бақдәулет? Әдемі. Өте тамаша. Осының алдағы есінде болса Астананың үздік голын мойындамай қойып едім ғой. Бірақ енді бұл голды мойындаймын. Дәл осындай гол Астана мен Жасқыран ойында да соғылды негізі. Айып добын бірден қақпа бақтан. Енді бұл жерде күн емес, негізінде доп қақпа бағанасынан бір миллиметр төмендеткен шығар. Ол жерде қақпашында ешқандай мүмкіншілік болған жоқ, қанша секіргенмен. Қақпашы негізі айбаланы асырады деген бір кішкене алғара шықты және сол жағдай соны пайдаланған Мұхаммед Қуаныштың өте керемет голы және QG лиганың тағы да бір серіктесі MasterCard үздік гол деген атағы берілген осы біз Мұхаммед Қуанышты шын жүректен құттықтаймыз. Ендеше құрметті көрермендер, бізде тағы да турдың үздік құрамасы бар екен. Кім бұл құрамаға ілінді? Жалпы осы құрамадан кейін, үздік құрамадан кейін біз де сіздермен осы турдың үздік ойыншысын да анықтайтын боламыз. Өз ойларыңызбен де бөлісеміз. Міне сіздердің алдарыңызда қазір 8-ші турдың үздік құрамасы. Бақдәулет, барлығы өз орында ма? Жалпы кім бар, кім жоқ? Ернұр, өз ойларын. Енді менің ойымша Шахтердің командасының орталық шабуылшысы Алейник деген жігіт. Бұл футболшы енді былтырғы маусымда ойнаған жоқ. Биылғы жаңадан келген футболшылар ғой. Өте жақсы ойнады. Өткен турда Тобылға қарсы матчта баспен гол соққан, осы ойыншы есімде қалып қойыпты. Енді өз командасына жеңіске татырлық өте бір әдемі ойын көрсетіп берген. Содан кейін де аптаның үздік ойынына
үздік ойыншысына жалпы қойған екен. Лайықты, менің ойымша лайықты. Енді сол қапталда Рамазан Бағдат екінші рет осы турдың үздік құрамасына енгізіп отыр, иә. Тамаша. Оның өзі Бағдатты қарасақ, бірінші рет енгізіп отыр. Неге екен олай? Рамазан Бағдат көп ойнамайды ғой. Ойнап жүрген жоқ. Академия. Мен алдында сұрақ қойдым ғой, Рамазан Бағдат былтырғы жылы үздік Сұрмерген, биыл неге ойнамайды деген. Биыл мүлдем ойындарға көп шықты. Ойнады, шықты, 3 гол салды. Негізі ше оған қызық емес секілді, негізі Кюджи ше. Ол өйткені деңгейіне жетіп алды ма, менің ойымша солай өйткені. Жоқ, ол жерден бапкерлік өйткені Рамазан Бағдат ойынға шыққан кезде ашып болып шығады әрдайым. Және әрдайым гол соғады, немесе голдық пас береді. Бұл жерден де ол ойыншының өзін кінәлай алмайсың бұл жерде. Ташпулатов туралы не айтасыздар? 8 тур өтті, соның 5-еуінде осы үздіктер құрамында бұл қорғаушы. Қайраттың қорғаушысы. Деңгей өсіп кетті негізі мына балалар. Кюджи лигадан срочно кету керек мына үздіктерге. Шын айтамын, екінші лига ма, бірінші лигаларға жібере беру керек. Жоқ, ерте емес пе, өйткені енді 17-18 жасар балалар сол бір ересектермен ойнап жатыр. Қазір анау Өскеменде Алтай деген клуб бар ғой. Иә. Былтырғы маусымда ойнаған Қайраттың академиясының балалары бәрі соған кетіп қалған. Жаңағы жас қыранның бір шама ойыншысы. Енді бірінші лига доп теуіп жүр Алтайдың сапында. Бұл да тамаша емес па негізі? Мүмкіндік жас балалар. Осылармен жаспын жаңағы Ташпулатов жас балалар. Ламин Ямаль тіпті әлем чемпионатында ойнап жүр десеңіз, 16 жасында, иә. Көп қой ондай. Пивоваров тобылдың орталық қорғаушысы, Мағдәулет 3-ші рет, мысалы үздіктер қатарында бұл жерде тобыл, орынбасар бар жаңағы Тараздың ойыншысы, ол да 3-ші рет еніпті. Алан Азамат бар. Астана сапынан. Астана сапынан енді осы турда енді тек қана сол Азамат. Жалпы 4-3-3 жүйесі бұл жерде. Таңдауы. Және бұл жерде тағы бір Астананың ойыншысын қосуға болатын еді, Арсен Ахметов. Гол соқты ғой өткенде. Гол соқты және голдық пас берді. Алан Азамат екеуі бір-біріне пас беріп, гол соқты. Шабуылшы. Иә, шабуылшы. Бұл жерде енді кімнің орнына? Бағдат, Аленик орынбасарының орнына, қайсының орнына? Үшеуі де жақсы ойнады мысалға. Рамазан Бағдат енді толық ойын өткізген жоқ қой. Жоқ, толық ойын өткізген жоқ қой негізінде. Оның егер 90 минут ойнатып көретін болсақ, я 30 минут 3 гол соқты. Бұл жерде андай неге қарау керек десеңізші, ойынның барысы, мысалға енді 8-0, 7-0 түсінікті ғой. Ал 4-3, астына жасқырған 3-3 секілді ойындарда өте қиын ойнау. Иә, сондай ойындарда мысалы өте тартысты ойында команданы сүйреп жүрген ойыншыларды үздік құрамға енгізбей қою білмеймін. Мен жалпы құраммен келісемін, бірақ осындай бір ойыншылар қалып қойып жатыр да. Үздік ойыншы және біз айтқан Рамазан Бағдат 3 гол соқты және үздік ойыншы атанды. Енді бұл жігіт туралы біз баяғыдан бері айтып отырмыз, айтамыз да, келісесіздер ме үздік ойыншы болғанына? Иә, келісуге тура келеді. Сөзсіз үздік ойыншы енді. Онымен талас жүргізе алмайсың. Жалпы енді Рамазан Бағдат былтырғы жылы Сұрмергендер кестесінде көш басына шыққан және үздік пас беруші ретінде де бірінші орында тұрған болатын. Екеуінде де бірінші орында тұрдым. Биылғы маусымда енді Ернұрда айтып отыр ғой, қосалқы құрамы көп қалып жатыр деп. Соған байланысты өзінің статистикасын жақсарта алмай жүр. Бірақ дегенмен бұның орын жабатын Дастан Сатпаев сынды 16 жасар балдар бар. Енді биыл басты мотивация Қайраттың жігіттеріне және Рамазанға бұл әрине жаңағы Чемпиондар лигасы болуы мүмкін ғой. Өйткені біз сен айтқандай, қазір 3 гол салып жүр, қарсыластарды кейде менсінбей жүр, оңай ұтып жүр. Ал Чемпиондар лигасында ондай болмайды. Сол кезде көреміз Рамазан деңгейін. Айтпақшы жаңағы сол All-Starға құрам шыққан жоқ әлі. Кім барады екен? Шыққан жоқ. Сол Рамазан Бағдат болатын сияқты. Және сол Цервена Звездаға қарсы ойнаған кезде енді біздің жігіттерінде деңгейін көруге болады. Рамазан шақыртыла ма екен? Қызық, Рамазан әлде Рамазан енді қазір көп келіп жүрген жоқ қой қазір осы негізгі клубқа. Менің ойымша Сатпаев міндетті түрде болады. Дастан Ташпулатовтар міндетті түрде болады. Мен ойлаймын осы енді 5 рет үздік атанды. Red Bullмен келісім бе? Енді жаңа жиындардың барлығы, сбор дейміз ғой, жиындардың барлығы сол Зальцбург командасында, Лейпциг командарында болады деп жатыр, сол жаққа бар жасаймыз деп жатыр. Осы командалар, осы Рамазан Бағдат сынды Кюджи лигадан деңгейі асып кеткен, бірақ Кюджи лигадан әрі қарай үлкен командаға өте алмай жүрген ойыншыларды алып кетуге мүмкіншілік сияқты өз академиясына. Жоқ, қазірде енді Кюджи лига жаңағы матч болады деді ғой 20 шілдеде Алматы қаласында, және енді бас бапкерлері де сол матчқа өзінің футболшыларын жіберу үшін қазір 9-ші турда 10-ші турға үлгереміз бе екен, 10-ші турда болсын, сол жаңағы мықты футболшыны шығаруы мүмкін. Және Рамазан Бағдат сол үшін де шыққан сияқты. Мысалға 3 гол салды, осы 9-ші турда шығып тағы да 1 гол салып, осы сол All-Starға өз мүмкіндігін ұтып алу ғой. Жалпы Қайратқа өздерінің ойыншыларын оларға көрсету қызық емес сияқты. Менің ойымша. Өйткені естеріңде болса,
бір үзіліс болды QG-лигада ұлттық құрамаға шақыртып алған кезде қайраттың ойыншыларын жібермей қойған болатын. Ал негізі ұлттық құрама сол жерде көрсетілетін ойындың бірі ғой. Жалпы қайратқа 3-4 ойыншылар жіберетін секілді, енді қайрат енді QG-лигада жоқ, енді жібереді, бұл ойынға жібереді, бірақ дегенмен жалпы деген ғой, ондай көрсету қызық емес сияқты. Олар өздерінің жоспарлары басқаша сияқты ойыншылар. Турнирлік кестені көрейік. Бұл турнирлік кестеде әрине қайрат оқ бойы барлығынан алды да, қайрат қазірдің өзінде чемпиондыққа басты үміткер. Шахтер 2-1 есебімен тобылда ұтып екінші орында қалды. Ал Қайсар болса сол соңғы орында. Турнирлік кестеде барлығы дұрыс па? Әлде Жасқыран неге қайтадан тағы бір команданы алға жіберіп ол, Таразды жіберіп ол? Не дейсіздер? Енді Тараз командасы биыл өте жақсы бастады маусым негізінде. Менің ойымша бұл Тараз үздік бір үштікке бір елуге бір мінезі бар, ойыны да бар команда. Сол себепті маусымның ортасынан кейін олар тағы да бір қарағанымыз жөн шығар. Әйтпесе Жасқыран командасы енді бірде көл, бірде шөл ойынымен биыл енді үздіктердің қатарына қосып. Былтырғы Жасқыран енді бөлек еді негізі. Күміс жүлдегер енді. Биыл құрамын енді білмеймін. Жасақтай алмай жүр, құрама әр ойында әртүрлі шығады. Енді 3 позицияда ойыншы ауысып кету, 4 позицияда ауысып кету, бұл ойынды өзгертіп жібереді негізі. Бір ойыншы емес. Қандай құраммен шығады деген білмей аласың ғой негізі Жасқыран. Енді осы орайда одан бөлек Каспийді де айта кету керек. 4-ші орында тұрған 13 ұпаймен, енді Жасқыранмен Тараздың ұпайлары 12 ұпайдан екеуі тең ғой, енді гол айырмашылығы бойынша Тараз алда тұр. Ал Каспийге келетін болса, Каспий менің ойымша былтырғы жылы Ақтөбе сияқты мінезді команда, ол да. Батыстың командалары жалпы мінезбен ойнайтын ғой көбісі. Соңына дейін ойнайды, таласып ойнайды, аяқты салады, қорықпайды. Каспийде дәл осындай ойын. Жалпы Каспийдің ойынын қарасаңыздар, бір ұтып қояды-ау дейтіндей ойын көрмейсің, бірақ дегенмен көп командаларды ұтып жіберіп жүр. Енді өз үйінде жақсы ойнайды оның үстіне Каспий командасы. Осы орайда Каспий мені таңғалдырып жүр 4-ші орында тұруы. Қайсар туралы тағы да біраз соңғы орында. Қайсар туралы соңғы сөзіңді айт десең. Қайсардың ойынын қарасаңыздар, орталық қорғаушылары өте жақсы, екі қапталы жақсы, допты алып жүруі, бірақ білмеймін енді. Мысалы, былтырғы жылы есіңде болса, Сұрмергендер кестесінде Рүстемұлы, Дінмұхамед Рүстемұлы деген жігіт болды. Жартылай қорғаушы, шабуылшы емес, бірақ дегенмен көп гол соғады. Стандарт жағдайлардан гол соғып жүрді, ойында да гол соғып жүрді, өзі өтіп. Қайсарда сондай өзіндік жеке шеберлікке салатын ойыншылар бар. Бірақ соны жасақтайтын мүмкін бапкерлік ұжым дұрыс емес па, әлде тактикалық тұрғыдан қателесе ма, білмеймін. Қайсарға бірдеңе жетіспейді, бірақ ойындары өте жақсы қарасаңыздар. Астана командасы жігіттер 9-ші орынға дейін түсіп қалды. Астана командасы биыл енді бізге студияға да бір-екі ойыншылар келді, пресс-сектор да келді, ерден жақсы танимыз оны. Команда негізі үштікке таласатын команда. Негізі қарасан, олардың мақсаттары да сол үштікке таласу. Бірақ 9-ші орын. Не жетіспейді? Негізгі лигадағы командасы 9-ші орында, ал анау екінші лигадағы командасы 2-ші орында. Ол жақта жақсы. Ол жақта жақсы. Оларда тек бірақ жеңіс Қайратқа ғана. Ол жақта жақсы барлығы. Жалпы енді негізгі командасында, QG деген командасы деп айта берейікші, 18 жасқа дейінгілерінде. Не жетіспейді дегенде сәттілік жетіспейді менің ойымша. Естерінде болса, Қайсар бір ұпай алған Қайсар сол Астанадан алған болады бір ұпайды. Сол ойында негізі Астана өте жақсы ойнады, бірақ білмеймін, гол соқпайды. Егер жеке сол ойынның өзін, аутсайдермен ойынның өзін алып қарайтын. Мынандай сұрақ болсыншы, сендерді осы 8 тур қорытындысы бойынша таң қалдырған команда және керісінше ұнамаған команда. Қай командадан басқаны нені күттіңіздер? Маған ұнаған команда әрине ол енді Қайрат санамаймыз. Бұл жерде Шахтер командасы. Өте керемет ойнауда, керемет жетістіктері бар, керемет ойындары бар. Сол Қайратқа қарсы 0-0 есебі. Ал кім нашар десеңіздер, мен сол өзіме Ақтөбені білмеймін. Енді Ақтөбе десең енді бүкіл қазақ футболшылары бұл футбол тарихы бар қала, бірнеше дүркін, жаңылмасам 5 рет еліміздің чемпионы болған, және солардың жастары соңғы орында тұрған мен үшін енді бір андай бір түсінбейтін факт. Енді бұл 8-ші турда негізі Қайсар мен Атырауды айтуға өте нашар, бірақ екеуі де турнир кестесінде фавориттермен кездесті, Ордабасы және Қайрат. Ол екеуіне енді ешқандай мүмкіндік жоқ, бірақ мен дегенмен де Атырауды айтатын едім. Атыраудан мен Қайратқа қарсы бір Қайрат мықты, мойындап отырып, бәріміз оны бүкіл тіпті жанкүйерлер де мойындайды. Бірақ дегенмен Атырау бір 3-0, 4-0 ғана жеңілетін шығар, мүмкін деп ойладым. Мүмкін бір гол соғатын шығар. Қарсылық көрсетті деп ойладым, бірақ ешқандай қарсылық көрсеткен жоқ. Жеңілген бір тағы бір жақсы жері 3-4 гол салынды ма тоқтамайды жігіттер.
Сонына дейін ойнай береді, тағы не жасайды, замен жасайды да, сол жаңа шыққан жігіттер қайтадан шыға келеді. Енұр, сені таңғалдырған команда сол 8 турдың қорытындысы бойынша және керісінше мені таңғалдырды деп ешкімді айта алмас едім мына жерде негізі. Жоқ, 8 тур мысалға Қайсардың соңғы орны, Астананың 9-шы орны, енді менің ойымша Ақтөбе, Тараз, білмеймін. Жас қыран неге Ордабасы қалай таңғалдырады? Ордабасы енді ешкім күткен жоқ қой үштікке таласатын. жоқ 8 турдағы Жалпы айтып отырмын, 8 тур қорытындысы бойынша. Енді Тараз шығар, Тараз өйткені Ақтөбеге қарсы ойында, енді менің ойымда сол Ақтөбе жеңіске жететіндей көрініп тұрған негізінде. Бірақ Тараз өз алаңында өте жақсы ойнап кетті стадионда, өздерінің жалпы жанкүйерлері тамаша екен, бұл ойынды жалпы өзім бақыладым, қарадым. Енді Тараз дәл осылай ойыны жалғастыра берсе, тағы да таңғалдырудан жалықтырмай үздік үштікке кіріп алатын шығар деп ойлап тұрмын, өйткені Ордабасы келесі турда Ақтөбе өз алаңында Ордабасы оңай жеңілмейді деген секілді. Осы орайда енді Юнордың QG лиганың қарамайтын тағы бір дәлелі болып кетеді. Ақтөбе қазір турнир кестесінде 11-ші орында тұр, Қайсардан кейін Қайсарға күліп отырады да 12-ші орында тұрған. Ақтөбеге айтады өз үйінде Ордабасыға қарсы. Жоқ, менде факт бар, қазір айтамыз. Өйткені ол ойындарға тоқталамыз. Қазір шақыра берсін. үздік сұрмергендерді талқылайық. Бұл жерде 12 гол соққан керемет футболшы Дасан Сатпаев 12 гол және оның командаласы Бекболат, Исмаил. Исмаил 8 доппен және сен Бақдәулет аттасын 8 голмен. Турнирлік кесте бұл үздік сұрмергендер Дасан Сатпаев. Енді жалпы айтып отырық қой, бала 15-те 16 жасқа тамыз айында толады бұл жігіт. Соған қарамай үздік ассистент. 17 жасқа дейінгілер де емес, ол 18 жасқа дейінгілер ойнап жүр. Алдында айттық. Ендеше 1-2 жылдан кейін QFL-да ойнап қалуы мүмкін десең. Шақырту алды жаттығуына деп айттық. Алдында Қайраттың негізгі құрамына премьер-лигада ойнап. Александр Кержаков мүмкіндік бере ме деген сұрақ қой енді бұл талантқа. Енді көріп тұр талант екен. Үздік бомбардир, үздік пас беруші. Бұл жерде бізде енді осы орайда жігіттер қараңдаршы. Мысалы Ямалды айтып жатырмыз да, Испанияда. Кез келген елде бір ойыншы шыққан кезде оны кәдімгі бүкіл ел болып анаған хайп жасайды, ананы күшті қылып жасайды. А бізде неге дәл сондай мысалы батыр қылып алады да өздеріне. Бізде де дәл сондай ойыншы бар, мысалы шығып жүр. Былтыр жылы Рамазан Бағдат шықты, биыл Дастан Сатпаев. Негізі ондай керек емес негізі. Өйткені Еркебұлан Сейдахмет 17 жасында барлығы батыр қылды, бүкіл жұлдыздарың анаған комментарий жаз, лайк бас, не болды түбі? Шықпай қалды ғой. Сөйтіп құртып аламыз балаларды негізі. Ол уақытымен өздері ақырын өсе берген дұрыс секілді. Өйтіп журналистер бағы өкілдері міне біздің жаңа Месси келерсіздер деп Дастанда, немесе жаңа Роналду. Керек емес. Лучше жамандаңдар, жаманданған не өседі олар. Жоқ, тағы да бір факт бар ғой, бұл жерде енді QG лига бұл турнир ретінде бөлек. Қазақстан футбол федерациясының QFL бұл бөлек деген секілді. Олар жаңағы сол Дастан Сатпаевты көтермелеп, жаңағы жарнама жасап, оларға оған керегі жоқ. QG лига өз аясында жасап жатыр жұмыс дегенде, бұл жерде ондай да сұрақтар бар. Жоқ, бұл жерде енді немес, журналистер жағынан меніңше көтеру керек сияқты. Қазір QG лиганы көп қарамайды ғой. Енді қарап отыр ғой көп. Енді мен ойлаймын Дастан Сатпаев алдағы болашақта ол біздің елде қалмайды, басқа командада шақыртылып кетіп қалады сияқты. Солай болғай. 9-ші тур ертең 6 шілдеде біз әдеттегідей 3 ойынмен басталады. 17:00-де Ақтөбе Ордабасы, 18:00-де Жас Қыран Шахтер және 19:00-де біздің Инспорт телеарнасында Ақсу Қайрат ойыны. Бұл ойында Мұрагер Мұратов біздің әріптесіміз жүргізеді. Міне күнтізбе 9-ші турдағы Тобыл Тараз келесі күні Ернұр өзін жүргізесін. Бұл ойында 16:00-де 17:00-де Атырау Астана және Қайсар Каспий осы 9-ші турдың шымылдығын жабады. Бақдәулет, сен үшін қызықты ойын ба? Ең қызықты, ең бір орталық ойын. Жас Қыран Шахтер болады. Неге? Шахтердің нағыз сыналатын кезі. Жас Қыран енді қазір неше ойын болды, ұтпай жеңіске жетпей жүргенде бұл ойынға өте жақсы дайындалып келеді. Және жаңа өзің айттың ғой енді ойыншыларын осы All-Starға қарсы көрсету үшін бапкерлік ұжымға бүкіл құрамын шығарады деп отырсың. Егер Жас Қыран өзінің негізгі құрамымен келетін болса, онда қарағандылық Шахтердің нағыз сыналатын сәті. Олейник дегендер әрбір ойында гол соғып жүр Шахтер сапында. Осы бір ойыншылар Жас Қыранға қарсы қандай ойын көрсетеді? Ақтөбе Ордабасы туралы өз ойларыңыз қысқаша. Ақтөбенің қазір соңғы орында, енді бірақ енді өзінің енді алаңында менің ойымша бәрі нашар ойнап жүр ғой. Десе де Ордабасыға дәл осы ойында мен бір нәрсе күткім келеді Ақтөбеден. Ойыншыларына жалпы мінез команда осы жерде көрсету керек қой. Неге десеңіз, өйткені Ақтөбе егер осы ойында ұпай алып жатса,
8 ұпай болады да Астананың қуып жетуге мүмкіндігі ашылады. Ал егер Ордабасы ұтып Шахтер ұтылса, онда Ордабасы екінші орынға көтеріледі. Бақдәулет, бұл жерде сенсация күтеді Ернұр, сенші? Және бұл ойынды өзім жүргіземін ғой мен. Ешқандай сенсация болмайды. Жалпы енді премьер-лигада Ақтөбе мен Ордабасының ойыны әрдайым дауға толы болады. Және бұл ойында да, бұл премьер-лигадан бөлек болғанмен, бұл жерде де дәл сондай атмосфера болады. Ақтөбенің стадионында, оның үстіне Ақтөбе стадионында деді ғой, Ақтөбенің үйінде. Сондықтан өте қызықты ойын болады. Тартысты бір командалар соңына дейін ойнайтын ойын болады. Бірақ дегенмен, меніңше Ордабасы ұтып қоятын сияқты. Ордабасы қазір көп командалардан бір бас жоғары биылғы маусымда. Және екеуі қос клуб былтыр кездескен кезде Ордабасы сол Ақтөбенің алаңында 3-4 есебімен жеңіс жұлып алып кеткен. Сол жағдайға да бір қарайсың енді. Шыны керек, Ақтөбеге қатты бір сеніп қажет жоқ дейді. Бірақ сен сенесің. Бірақ мен сенгім келеді енді. Сенгім келеді. Өйткені бұл команданың төменгі орындарда жатқанын қаламаймын. Былтырғыдай енді маусымның ортасына қайта бір оянса екен, ойыны жүріп кетсе екен деген іштей тілек бар. Орталық ойын Жасқыран Шахтер 18:00-де болады. Бұл ойынға болжамдарыңыз қандай? Шахтер екінші орынды сақтап қала ма? Әлде сол мотивация толы Жасқыран жігіттері осы Шахтерді ұтып, өзінің жеңісті жолын қайта бастай ма? Ернұр. Өйткені Бағдәулет айтты. Шахтер Алматыда жақсы ойнайтын команда. Өйткені Қайратпен ойында өте жақсы ойнап шықты. Бағана өзің айтып өттің ғой. Өте жақсы ойнап шықты. 35 соққы болды ғой Шахтердің қақпасына. Енді қорғанысы ғой, қорғанысы жақсы ойнап шықты айтайық. Шахтердің қақпасы да жақсы негізі. Жалпы Шахтердің сол қорғанысы, орталық алаңы, шабуылшылар барлығы келісіп тұрған негізі. Өте жақсы. Жақсы дайындалған команда биылға. Енді бұл ойында біздің күтетініміз сөзсіз Шахтер жеңіп кетсе, енді екінші орын сақтап қалса, биыл енді Қайратқа тістесе деген бір командалардың бірі. Бір тең есеп болатын сияқты бұл ойында. Тең есепте күтеміз, Жасқыранның қорғанысы әлсіздеу сияқты меніңше. Ал Шахтер командасында жаңа мен айтып жатқан ойыншылар бар, шабуылда. Олар міндетті түрде ондай қорғаныстан гол соғу мүмкіншілігін табады. Сондықтан Шахтердің жеңісіне сеніп отырмын мен бұл ойында. Бірақ дегенмен бір қызығы осы Кеджелегада 18 жасқа дейін ғой, бүкіл командаларды алып қарайтын болсаң, барлығының ішінде бойшаң ойыншылар, әрдайым бой ұзын ойыншылар, осы Шахтер мен Жасқыранда болады. Не екенін білмеймін. Шабуылшыларында. Шабуылшыларда, қорғанысында. Сол қызық ойын болатын сияқты меніңше. Бірақ Шахтердің жеңісіне сеніп. Ақсу Қайрат, Ақсу гол соға ма? Ақсу жоқ, соға алмайды. Өз алаңында. Павлодарда, орталық стадионда. Соға алмайтын шығар енді, өз алаңында білмеймін. Онда басқалай сұрақ қойып, Бағдәулет, Қайрат қанша гол соға? 10 гол артық деші. Жоқ, Ақсу меніңше бір гол соғатын сияқты. Өйткені Ақсу әрбір ойында гол соғып кетеді. Ұтылады, бірақ әрдайым ұтылады, бірақ гол соғып кетеді. Сондықтан Қайратқа қарсы статистика қайталанған сияқты. Бірақ енді бір 8-де 1 ма, 9-да 1 ма сондай болады шығар. Ақсуға мен ондай қатты сенім артып отқан жоқпын. Ернұр, айтатын ба сен? Ақсу мен Атырау салыстыра аласың ба негізі? Атырау өткенде енді 7-0 жеңілді. Ақсу өз алаңында білмеймін, бір гол соғу қиын болады сияқты. Қиын болады. Негізі осы турдың алдында, 7-ші турда, жалындысам, Ақсу өз алаңда Ордабасымен ойнады. Және бірінші таймда жақсы ойнады да, 1-0 есебімен, екінші таймда сол алдыға кетіп қалды. Ұтылып қалды. Ордабасы енді Қайратқа қарағанда енді Ақсу Қайрат жеңіп кетсе, сондай бір сенсация болса, Ақсу Қайрат жеңіп кетсе. Жида барлығы мүмкін. Бірақ білмеймін. Қайратқа қарсы емес. Бірақ Қайратқа қарсы емес. Ақсу Қайрат ойынын, құрметті көрермендер, 6 шілде күні сағат 19:00-де eSport телеарнасын тікелей эфирінде көре аласыздар. Жексенбіде бізде 3 ойын бар, және Тобыл Тарас ойынның eSport телеарнасында өзін Ернұр жүргізесің. Жалпы бұл ойындан не күтесің? Өйткені Тобыл биыл қосылған команда, өте жақсы ойын көрсетіп жүрген команда. Тараздың академиясы жалпы шығатын футболшылары, еліміздегі ең бір беделді футболшылардың бірі, сол Бачока, Бақтияр Зайнутдинов, Еркебұлан Сейдахмет, және сен айтқан өте керемет жас таланттар бар, футболшылар бар Тараз. Қандай есеппен жалпы ойын қалай өрбейді? Негізі басында Тобыл ең алғаш қосылды ғой, бірінші, екінші турда ойындарында жеңіліс тауып, енді кіре алмай лигаға, үйреніспей жатты ма, енді көп ойлап қалып, бұл команда бір соңында жататын команда шығар деп. Жоқ, олай болған жоқ, қостанайлықтар мінез көрсетті. Қазір турнирлік кестенің ортасында 7-ші орында екен, 9 ұпайлары бар. Менің ойымша енді бұл Таразға қарсы ойында тең есеп болуы мүмкін. Екі командада гол соғуы әбден мүмкін. Өйткені Тобылдың шабуылы енді аса бір керемет футболшыларды айтап көрсететін жоқ, бірақ енді командалық ойын бар жігіттерде. Командалық ойынмен менің ойымша бір ұзағанда бір гол соғатын шығар. Тараз сөзсіз бұл енді
ол сырт алаңда ойнасын, өз алаңда ойнасын, оның шабуылшылары тайсалмайды. Әрбір қорғаушыға бір ойнайтын өзіндік бір стильдері бар. Жаңағы Нұрдәулет Орынбасар деген жігіттердің, оның алдындағы мықты жігіттер болған. Енді сол секілді бұл ойында Тараз бәлкім жеңіске жетіп кетуі мүмкін, немесе Тобыл сол 1-1 есебімен тең есеп сақтауы мүмкін деп ойлап отырмын. Атырау Астана. Бақдәулет, Атырау енді Ордабасыға оңбай ұтылды. 7-0 өз алаңында енді Астананың Қайратқа жеңілді ғой 8-0 Атырау. 8-0. Астана өз алаңында 3-3. Астана жеңбей келеді соңғы ойындарда. Қайраттан ұтылғанын білеміз. Онда бір бұл жерде кім фаворит? Меніңше Атырау бір жақсы сенсация. Сенсация деуге келмейді енді. Екеуі деңгейлес команда ғой. Кім жеңеді жалпы сенің ойыңша? Менің ойымша бір Астана жеңетін сияқты. Кешегі Жасқыранға қарсы ойынын көрсеңіздер, Астананың жаймен деп ойын жинап келатқанын көруге болады. Өте командалық, комбинациялық шабуылдар, қорғаныста да өте сауатты қорғанып жатыр. Бір қорғаушының орнына жетпейді. Бір орталық қорғаушыларының біреуі әлсіздеу, есімін ұмытып қалып отырмын. Екіншісі өте жақсы. Осы бір әлсіз тұста мүмкін голдар кіріп кетпесе, енді жалпы Астананың команданы әлсіз деп айтуға келмейді. 9-шы орынға қимайсың. Бұл ойында сенің пікірің қандай дедің? Астана жеңіске жетеді. Менің ойымша келіспеймін. Бұл ойында Атырау жеңіске жетеді, немесе тең есеп сақтайды. Неге? Өйткені былтырғы маусымда атыраулықтар өз алаңында Астанамен кездескен кезде 0-0 есебін сақтаған. Және Атыраудың ойындарын білесіздер, Жасқыран ұпай алып алған команда, тағы да бір мықты командалар өз алаңында жақсы ұпай алады. Жоқ, қараш 8-0 ұтыласың Атырауда, өз алаңда. Сосын келіп келесі турда енді бөлек мотивациямен шығасың. 8-0 есебімен қайта ұтылғың келмейді. Сондықтан меніңше бұл жерде мотивация тұрған. Бірақ енді Астананың мотивациясы бар. Өйткені команда желінмей келіп 9-шы орынға дейін түсіп қалған деген бұл енді сұмдық. Астана үшін сұмдық. Өйткені олардың футболшылары өте керемет. Көрейік енді қазір Алан Азамат пен Арсен Ахметовтың екеуінің жұбы өте керемет. Ортада екеуінің дуэт деп айтуға болады. Екеуінің жалпы екі қапталы өте жылдам ол Астананың. Сондықтан Атырауды ұтып қоятын сияқты менің ойымша. Сенің сүйікті Қайсарын. Қайсарын өз алаңында Қызылорда қаласында Каспийді қабылдайды. Керемет ойын. Қалай ойлайсың? Қайсар бірінші жеңісіне қол жеткізе ала ма осы ойында? Сене берем бе? Ойынның турдың соңына дейін Қайсарға сенем, жеңетін шығар деп ойлаймын. Бірақ енді былай шынайы қарайтын болсақ, Каспий қазір ыңғайлы қарсылас болып тұр ғой Қайсарға. Негізі ұпай алуға болады Қайсар Каспийден. Өйткені былтыр 1-0 жеңген. Сол кезде Рүстемұлы гол соққыш атаспасам, жалғыз гол авторы атанған. Бұл ойынды өзім жүргізген былтыр. Былтырғы жыл мен биылғы жылды салыстырып қарайтын болсақ, былтырғы жыл былай айтуға болады. Жасқыран Қайрат 2 рет жеңіп қойған. Жасқыран қайда, Қайрат қайда қазір. Бірінші кездесу. Былтырғы жылмен салыстырып футболшыларды бөлек қой енді, жаңа футболшылар келді. Өйткені командалар әлде қайда бір қадам тіпті бірнеше қадам алға жасап кеткен былтырғы жылмен салыстырғанда өте қатты дамып кеткен. Сондықтан бұл жерде енді Каспий қазір 4-ші орында келе жатыр. Қайсар 12-ші орында. Үздік бестіктің қатарында болу Каспийдің бекерден бекер жүрген жоқ деп айта аламын мен. Бұл жерде Каспийге жеңіп қоятын шығар Қайсарды. Көрейін. Бірақ енді Қайсарға сенемін соңына дейін. Бізде бұл енді негізгі командалар ғой, U18-дегі, Күйші лигадағы U17 деген командалар бар екен. Олар өздері 2 лигада, А және Б лигасы, сон U17 А лигасының күнтізбесінде бір қарап өте екен. Бұл жерде барлық түсінікті ғой, U18 қалай ойнаса, U17 жігіттері де дәл солай ойнайды. Ендеше бізде сол U17 турнирлік кестесі де бар, бомбардирлер списігі де бар екен, тізімі. Соларда бір қарап өтейік. Бұл жерде де Қайрат жігіттер, бұл жерде де Қайрат. Ал Астана жаңа біз айтқанда 2-ші орында, соңғы орында мысалға Атырау. Қайсар да бұл жерде соңғы орындарда. Және ең бір қуантатыны Ордабасының командасын айтамын. Ордабасы қазір негізгі лигада ана жақта да үш, мына жақта да үш. Жақсы, шымкенттіктер даму бар. Жалпы биылғы Күйші лигада жақсы бір орыннан табылады сияқты. Екі командасының әйтеуір біреуі табылады. Құрметті көрермендер, бізде Күйші лиганың U18 командаларының турнирлік кестесінен бөлек U17 де турнирі бар екен де атап өтейік. Және сол турнирдің күнтізбесі және жалпы турнирлік кестесі назарларыңызда. Бұл жерде де Қайраттың командасы 1-ші орында, ал Астана командасы 2-ші орында. Сол Қайратқа ғана жеңілістен кейін міне елордалық команда 2-ші орында, соңғы орында Атырау, соңғы орындарда Қайсар, ал Ордабасы командасы негізгі U18 турнирінде 3-ші орын алса, дәл осы турнирде 3-ші орында келе жатыр. Ендеше бұл U18, U17 А лигасы, U17 Б лигасында қарайып өтулеріңізді сұраймыз. Құрметті эксперттер, Бақдәулет, Ернұр, келгендеріңізге рахмет. Турнирлік кестеде қазір бізде 9-ші турдан кейін өзгерістер алатыны анық, және сол келесі студиялық бағдарламаларда жалпы бізде жексенбі күні Тобыл Тараз ойынына
ойынына дейін 1 сағаттық турнирге бүгінгідей лайфқа шығамыз, футболшылармен сөйлесеміз, және сол студияларда сіздерді күтеміз. Ендеше құрметті көрермендер, біздің QG Live студиясы осымен аяқталды. QG Лиганы тамашалаңыздар.